Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының активтері биылғы шілдеде 42 миллиард теңгеге немесе 0,3%-ға ұлғайып 12,8 триллион теңгені құрады. Бұл туралы үкімет отырысында ұлттық банктің төрағасы мәлімдеді. Ерболат Досаевтың баяндамасына сүйенсек, елімізде азаматтардың зейнетақы жинақтарының бір бөлігін алу қарқыны 5,3%-ге бәсеңдеген. Дейтұрғанмен 31 шілдеге дейін тұрғындардан 400 мыңнан аса өтініш түсіп, қордан 1 миллиард 685 миллион теңге аударылыпты. Тұрғындар бағытталған қаржының 98,2%-ын тұрғын үй жағдайларын жақсарту үшін пайдаланған екен.